Медицинада оқитын інім жоқ, інім болса мына кеңесті айтатын едім. Қара, мынау шекараны көріп тұрсың ба? Студенттік өмір ол сенің балалық шақтан ересек шаққа апаратын шекара. Мына кезде егер сен бос уақытыңның барлығын TikTok көріп, Instagramда отырып, PlayStationге барып, кальян тартып, ары-бері деп жүре беретін болсаң, бос уақытында футбол ойнаймын, үйтем деп, ертең универдің уақыты өтіп кетеді. Сен еркексің, сен ертең отбасыңды аяққа қою керексің, ата-анаңа көмектесу керексің, үй алу керексің, үйлену керексің да, саған әлсіз болу ұнамайды. Сен еркек болғаннан кейін қыздардан 5-6 есе білімді болу керексің. А то конкуренция сені жеп қояды ертең резидентураға барған кезде, түсінесің ба? Сен еркексің, медицинаның қиын мамандықтарын таңдау керексің. Ой, мен жаңағыдай гибкий графикпен жұмыс жасаймын, мынаның зарплатасы аз емес. Мықты, әдемі мамандықтарды таңдап, сол саланың маманы болып кету керексің. Сол кезде барлық сенде күшті болады. Оянатын уақыт келді, слабак болуға болмайды. Еркексің ба, до конца нормально дұрыстап сабағың бәрін 5-ке жауып, повышенный стипендия алып, президентский стипендия өту керексің. Ұйықтамасаң да, тамақ жемесең де сабағыңды бірінші орынға қойып, группаңның номер 1 болу керексің. Сол кезде сенен мықты ер азамат шығады.